Ағымдағы жылдың алғашқы 90-да Әл-Фараби ауданы бойынша бюджет жоспары 103% орындалған. Нәтижесінде бюджет көрсеткіші 374 миллион тенге артығымен орындалған. Республика қазынасына да межелеген қаржы толық түскен. Бұл туралы аудандық мемлекеттік кірістер басқармасы басшысының орынбасары айтты. Қазір шаһарда салық төлеушілер саны 17%, ал берешек сомалары 4%-ға төмендет. Көлік салығын бұған дейін 31 желтоқсанға дейін төленуі тиіс болатын. Биылдан бастап 1 сәуірге дейін ұзартылды. Жеке тұлғалардың көлік салығы бойынша бұрынғы уақыттарда төлеу мерзімі 31 желтоқсанға дейін болған, ал енді қазіргі өзгерістерде 1 сәуірге дейін ауысты. Яғни 2026 жылдың көлік салығын осы 2021 жылы 1 сәуірге дейін төлеу керек еді. Қазір 1 сәуірден бастап енді төлемеген салық төлеушіге хабарлама шықты. Хабарламаның 30 жұмыс күні орындау мерзім беріледі. Одан кейін мәжбүрлеп өндіру мақсатында төлемеген салық төлеушіге ары қарай сот орындаушыларға салықты беру жолданады. Мемлекеттік кірістер комитеті ел азаматтарына арналған есалық азамат ақсыз мобильді қосымшасын іске қосты. Онда салық міндеттемелерін орындауға арналған әртүрлі қызметтер бар. Мүлікке, жерге және көлікке салықты тексеру және есептеу жұмыстарында жүргізеді. Есалық азамат қосымшасын App Store немесе Play Market-тен жүктеуге болады. Басты өзгерістердің, жаңалықтардың біреуі бізде есалық азамат мобильді қосымшасы іске қосылды. Есалдық азамат мобильді қосымшасын App Store-мен және Play Market-пен жүктеп алуға болады. Және айтылғандай жаңа ле көлік салығын, мүлік салығын, жер салығын осы есалық азамат мобильді қосымшасымен салық кірістер органына келмей-ақ үйде отырып көріп, және сол жерден төлей жүруге де мүмкіндік бар. Айта кетейік, түсімдердің өсу қарқыны бойынша жалпы мемлекеттік бюджет 146,1%-ға орындалды. Ал республикалық бюджет бойынша түсімдердің өсу қарқыны 246,9%-ға орындалып отыр. Наскен Скандар, Талғат Елубеков, Күлмаржан Молдадос, жаңалықтар.